Биыл мопедтердің қатысуымен болған жол апаттарында 27 адам жан тапсырған. Жан түршігерлік дерекпен ішкі істер министрі бөлісті. Ержан Саденов мопед тізгіндеген 31 мыңнан астам адам жауапқа тартылғанын хабарлады. Ал тәртіпті күшейту үшін нендей шараларды қолғалған жөн? Мәселе қашан шешілет? Әрпесім Дана Алиева анықтап көрді. Нұрлан мопед тізгіндегелі небәрі 2 ай өтті. Жазғы уақытта нәпақасын табу үшін жас жігіт бұл көлікті жалғалған. Шығына аз, жылдамдығы қолайлы. Жеткізушілер үшін таптырмас көліктерсіз. Бірақ Нұрлан жолдағы жағдайды көріп, уайымдайтынын айтады. Қазір енді көбінесе тренд осы мопед, скутер дейтін. Бірақ сонда да жол ережесін сақтау керек, білу керек. Қазір бұларға права енді керек емес, бірақ сонда да заң күшіне ену керек. Тағы бір ескеру керек жайт, мопед тізгіндеген жас өспірімдер. Көбіне кәмелетке толмағандар бұл көлікті айдаймын деп жол ережелерін бұзады. Ал кей мопедті жалға берушілер куәлік тексеріп бас қатырмайды. Көбісі құжаттарын тексермей 18-ге толған ба толмаған болған қарамай беріп жатыр. Бұл өте дұрыс емес шешім. Себебі ол балаға бірнәрсе болса жолда жауапкершілік мен тартамын. Мен өз басым кәсіпкер ретінде ондайды қолдамаймын. Қазір мопед қозғалтқыш көлемі 50 текше метрден аспайтын мототехника. Жылдамдығы сағатына 50 километрге жетсе де, ол қатардағы велосипед сынды қабылданады. Мәжіліс қабырғасында мопедті көлік құралына жатқызып, міндетті түрде тіркеуден өткізу мәселесі талай талқыланды. Барлық мопедтерді тіркеуге алынады, одан кейін мемлекеттік номер беріледі, содан кейін ол мопедтерді жүргізу үшін куәлік алу керек болады. Қазір заң жобасы сенатта. Өзгерісті күтіп ішкі істер министрлігі қол қусырып отырған жоқ. Биыл жол ережесін бұзған 40 мыңға жуық мопед жүргізушісін жазаға тартты. 202-сі кәмелетке толмаған бала. Әсте жауапкершілікті олар емес, ата-аналар арқалады. Жылдың басынан бастап республика көлемінде 500-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген осы мопедтердің қатысуымен. Ол жерде 30-ға жуық адам қаза болып, тағы да 500-ден астам адам әртүрліден жарақат алған. Жүйелі жұмыс нәтижесінде елдегі айыппұл тұрақтарында қазір 5 мыңнан аса мопед тұр. Жағдай әсіресе Алматыда күрделі. Кейде тротуарда да мопедтермен бейқам жүретін жасөспірімдерден көпшілік сескенеді. Сондықтан талап күшейсе, қауіпсіздік артады деген сенім бар. Дана Алиева, Диас Ковламбаев, хабар.